Құрметті оқырмандар, көзі көрмейтін және нашар көретін азаматтармен жұмыс бөлімі назарларыңызға елімнің ата занатты виртуалды көрмесін ұсынады. Қазақстан Республикасы тәуелсіз егеменді мемлекет. Еліміз тәуелсіздікті 1991 жылы алды. Қазақстан мемлекеті өз егемендігін алған соң 1995 жылдың 30 тамызында өз ата заңымыз қабылданып, 5 қыркүйегінде күшіне енді. 30 тамыз мемлекеттік мереке Конституция күні деп аталды. Қазақстан Республикасының Конституциясы мемлекеттің құқықтық негізін қалыптастырушы құжат. Ата заң 9 бөлімнен 98 баптан тұрады. Биыл Қазақстан Республикасы Конституциясының қабылданғанына 27 жыл болды. 30 тамызда Қазақстан халқы тарихи шешім қабылдап, еліміздің құқықтық өміріндегі жасампаз жаңа дәуіріне қадам басқан еді. Содан бері қарай тәуелсіздігіміздің тірегіне айналған ата заң мемлекет пен қоғамда орын алып отырған барлық саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалардың ілгері басуына, дамудың қайнар бастауына айналды. Бүкіл халықтық референдумда қабылданған Конституция барлық қазақстандар үшін ең басты құндылықтарды бекітті. Бұл бейбітшілік, келісім, бірлік, теңдік, заң үстемдігі. Осы құндылықтар елдің саяси тұрақтылығы мен табысты дамуының негізі саналады. Біздің ата заң дүние жүзіндегі ең жас конституциялардың бірі. Конституция біздің тәуелсіздігімізді нығайтты, мемлекетті және бүкіл қоғамды берекетті. Біздің ендігі парызымыз ата-бабаларымыз армандап кеткен тәуелсіздік туын берік ұстап, осы тәуелсіздіктің нышаны іспетті. Конституциямызға құндылықпен қарап, оны өз отанымызды, тарихымызды құрметтегендей құрметтеу. Қазақстан Республикасының Конституциясы ғылыми-практикалық түсіндірме монографиясын шығару қажеттігі елімізде 2015 жылы басталған ірі өзгерістерге атап айтқанда 2017 жылғы конституциялық реформаға сәйкес мемлекеттік билікті тармақтар арасында өкілеттіктерді қайта бөлуге, жаңа заңдар қабылдануына, Нұрсұлтан Назарбаевтың 5 институционалдық реформасын жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам, ұлт жоспарын жүзеге асыру бойынша қолданыстағы құқықтық актілерге түзетулер енгізілуіне, өзге де түрлендірулерге байланысты туындады. Қазақтың ата заңдары бұл томда белгілі ғұлама ғалымдардың, зерттеушілердің, жазушылардың қазақ әдет-ғұрып құқығы, оның бастаулары мен еркіндік идеяларына негізделген қағидалары, атақты жеті жарғы, Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы, заңдар жинақтары туралы, ұлы дала демократиясы туралы ой-пікірлер мен тұжырымдары жайлы айтылады. Бұл еңбек көшпелі қазақ қоғамының тарихын, бітім болмысы мен құқығын, шешендік, билік дәстүрлері мен рухани мұраларын зерттеуші ғалымдарға, мұғалімдерге, жоғары және орта оқу орындарының студенттеріне, қазақ тарихын сүйіп оқитын көпшілікке арналған. Заң шығару қызметі оқу құралы конституциялық құқықтың басты институтының бірі ретінде заң шығару қызметі институтының негізгі ұғымдарын, негізін қалаушы бастауларын, негізгі ережелерін қамтиды. Сонымен қоса оқу құралында Қазақстан Республикасы парламентінің өкілеттік беру жағдайында республика президентінің және республикалық референдумға заң жобасы шығарылған жағдайда республика халқының заң шығармашылығы, оның процедуралық жағы қарастырылып, заңдар шығаруға заң мазмұнының қалыптасуына әсер ететін факторлар туралы заң шығару техникасы мен заң шығармашылығының тиімділігі туралы білімдер жинақталған. Сонымен қатар студенттердің алған білімдерін тексеруіне арналған ерекше тәртіпте құралған тест сұрақтары мен парламентте заң шығару процесін реттейтін бөлігінде Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің және сенаттың регламенттері берілген. Заң шығару қызметі оқу құралы конституциялық құқық. Заң шығару қызметі пән оқытатын жоғары және орта арнаулы оқу орындарының студенттеріне, тыңдаушыларына, сондай-ақ осы салада қызмет ететін оқытушылар мен мамандарға арналған. Барша қазақстандықтарды келе жатқан айтулы мереке Конституция күні мен ата заңымыздың қабылданғанына 27 жыл толуымен шын жүректен құттықтаймыз.